Assalomu alaykum. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Еуропа мен Қытай және Америка ұшақтық қарым-қатынасында таңға жайып өзгерістер болып келе жатыр. Әсіресе Шығыс Еуропаның халқы кешегі өздерін қанды қырғынға батырған, еркіндіктен, тәуелсіздіктен айырған коммунистердің екінші бір түрі болып өзгеріп, құбылып келген Қытай коммунистеріне деген махаббаттарынан естерінен жиып жатыр. Және кезінде неміс фашистерінің темір тегеуірінде қырылған қызыл фашистердің, яғни орыс фашистерінің тепкісінде 70 жылдан артық уақыт бойы қорлық көрген, немесе 40-50 жыл қорлық көрген екінші дүниежүзілік соғыстың және бірінші дүниежүзілік соғыстың кезінде Англия мен Францияның тепкісіне ұшыраған немесе сатқындығына сатып кетуіне одақтас бола тұра өзгеге арандатып қойып қарап отырғандығына ұшыраған осы Шығыс Еуропадағы саны жағынан аз, экономикалық қуаты төмен, бірақ халқы мәдениетті өркениетті еуропалық батыстық жаңағы өркениеттегі Шығыс Еуропаның халықтары осы соңғы кезде Қытайға деген бір шексіз махаббатпен өмір сүріп жатқан болатын. Енді Шығыс Еуропа халықтарының Қытайға деген шексіз махаббатын екі тұрғыдан түсіндіретінбіз. Біріншісі тарихи фактілер. Олар орыстардан әбден қорлық көрді. Ресеймен шекараласады, немесе жақын экономикасы құлдыраған орыс экономикасына бағынышты болды. Соңғы кезде НАТО-ға, Еуроподаққа кіргенмен олардың халқымен де тым ішкерлеп кірісе алмады. Олардың экономикасы мен Шығыс Еуропа елдерінің экономикасында үлкен парық бар. Және олар бірден экономикалық линк, яғни экономикалық тізбек қалыптастыра алмады. Батыс Еуропа мен Шығыс Еуропа. Дәл осындай сәтте Қытайдың қолдан жасалған коммунист миллиардерлері орайдан пайдаланды. Олар жаңағы әлі де коммунистік психологиядан толық арыла қоймаған демократиялық қоғам менен фашистік коммунистік қоғамның ортасындағы дүбәрә күйде тұрған Шығыс Еуропаға барып, сәлем сауқыттарын беріп, мынандай зауытты саламыз, бірақ қол қойсаңыз сізге мына жәшік ақша беріледі, мына чемодандағы ақша сізге мынандай банкте тұр деп жүріп, Шығыс Еуропаның біраз нарығын осы Қытайлар тартып алған болатын. Ал бүкіл бизнесі, тіпті отандық қару-жарақ бизнесіне дейін жекеменшік компанияларға беріп қойған Америка болса, Қытайлардың жеке тұлғаларды сатып алуы сияқты механизм жоқ Америкада. Оларда кәдімгі нарық. Пайда табамын десе, жекеменшік компания істейді, пайда таппаса, оны елбасы да басқа ешкім де оларды сен мына жерде зауыт аш дей алмайды. Ал оның қасында Қытайлардың бүкіл бизнесі, олар пайданы тапса, әрі мемлекет табады, әрі сол зауыт қолдан жасалған миллиардерлер де байды, және оларға барлық бюджетінде жаңағы лауазымды тұлғаларға, саясаткерлерге, жаңағы сол мәселені шешетін адамдарға берілетін параға дейін алдын ала шешіліп қойылған. Сөйтіп, парақор коммунистік фашистік бизнес Шығыс Еуропаны жаулап алып тұрған. Бұлардың екінші фактісі, олар Франция мен Англияға, Германияға сенбейді. Франция менен Англия кезінде оларды одақтас бола тұра сатты. Германия фашизм болып тұрған заманда қырды. Оларда тек қана алыстағы Америкадан көмек күтеді, бірақ Америкадан нақтылы экономикалық пайда жоқ. Сонымен олар Қытайды таңдады. Енді осы Қытайға деген махаббаттан арылып келе жатыр. Үш факты кешегі лекциямызда Чехияны айттық. Чехиядағы коммунизмге қарсы тайваншыл сенатор өлтірілді, бірақ екінші сенатор оның орнын басып Тайванға барам деп отыр. Алдыңғы сенатордың өлтірілуіне Қытай жақ себепші деп жаңағы өлтірілген сенатордың әйелі, балашағасы айтты. Себебі оған Қытайдың сол Чехиядағы елшілігі анық қоқалық жасағандығы дәлелденіп тұр. Ал енді екінші бір ел болып Румыния. Румыния өзіміздің түркі тілді халықтардың ішінде гагауз дейтін бізден ең алыс, ең шеттегі түркі тілді халық бар. Сол гагауздар көп жасайтын Румыния осы Қытаймен жаңағы бал жаласқан дос болып еді. Румынияда жаңағы үлкен атом электр станциясын Қытаймен бірлесіп салатын болған. Білесіздер, Қытайда Қытай ұлттық атом электр станциясы ол соңғы кезде Гуандун атом электр станциясы жекеменшік компаниясы болған, сөйтіп батыстағы атом электр станцияларына кіріспекші болған.
Және ол уран шығатын көптеген елдердің басшыларына пара беріп, уран алып, уранды заңсыз байытып, оны ары-бері тасымалдаумен де айналысатын компания болған. Жаңағы Қытайда жаңағы Жунхы, Гуанхы дейді. Жунхы дегені Қытай Атом Электр ұлттық корпорациясы, Гуанхы дегені Гуандун Атом Электр ұлттық корпорациясы. Бұның барлығы өтірік жекешелендірілді. Шын мәнінде бәрі компартияның қолында. Менің дауысымды естіп тұрған болсаңыздар, бір-бір лайк басып, комментарий жазып жіберіңіздерші. Мен өз көрмейтін болдым мына. Күнде жарқырап тұр. Мына телефонда өзі арзан телефон. Экраннан дым көріп тұрған жоқпын. Егер естіп тұрсаңыздар, бір-бір лайк басып, комментарий жазып, естіліп тұр деп жіберіңіздерші. Бөлісіп тастаңыздар міне. Қанша адам көріп отырсыздар, соншама мәрте бөлісіп, соншама мәрте группаларға бөлісіп, лайк басып, комментарий жазып тастаңыздар. Жеке парақшаларыңызға бөлісіңіздер. Айтпақшы, бұл лекцияларымыз автоматты түрде Атажұрт Қазақ Human Rights, яғни Атажұрт Қазақ Құқы деген YouTube каналға да, Facebook каналға да, Twitter-ге де, жаңағы анау Instagram-ға да бәріне салынады. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Сөйтіп Румыния қазір Қытайдан ресми бас тартты. Бұл үлкен прогресс, бұл үлкен жақсылықтың белгісі. Сөйтіп Қытайдың Еуропадағы жаңағы аталмыш бір өңір бір белдеу Belt and Road жобасы үлкен сәтсіздікке ұшырады. Екіншісі, Шығыс Еуропа елдері Қытайдың жаңағы қарызынан бас тарта бастады. Білесіздер, Қытайдың қарызына бөккен елдер ең соңында порттарын, жерлерін, территорияларын, кендерін беріп жатыр. Ол туралы біз айтқанбыз. Тәжікстан ол беріп тастады, қырғыздарын ол айырылып жатыр. Мысалы, Пакистан портын беріп, Шри-Ланка портын беріп, Қытайдың қарызына әбден жаңағы белшесінен батты. Ол қарызды ол қалған жоқ, жаңа парақор элиталар алды. Ең соңында солар ұлттың жаңа байлығы болған жерінен, территориясынан, порттарынан айырылып жатыр. Енді Шығыс Еуропа осыны көріп отырып, енді оларда осы Қытайдың қарызынан жаңағы қаша бастады. Міне бұл үлкен прогресс. Айтпақшы, Израильді білесіздер, қалың арабтың ішіндегі құмдағы жалғыз ел. Сол құмда жаңағы роза гүлін өсіріп сатады, жоғарғы технологиясы бар, өндірмейтін товары жоқ. Сол Израильдің өзі мына Қытайлардың теңіз суын тұшыту технологиясын пайдаланып, Израильдегі ауыз су тапшылығы мәселесін шешпек болған. Енді мына Қытайдың жаңағы қарыз қақпанын баспайық деп, оларда Қытаймен болған осы жобада бас тартуға беттеп тұр. Шығыс Еуропадағы, Чехиядағы Қытайға қарсы ереуіл, бұл да Қытайлардың сол жақта жаңағы тұмсығы тасқа тигеннің бір белгісі. Осы жуырда ғана Қытайдың тым танымал бір профессоры Пекиндегі, ат есіме қалмады. Мына Қытай қазақтан басқа халықтың атын ескі ұстай алмай өзі көбінде. Қазақтардың аты ескі жақсы тұрады. Сол бір мақала жазды. Мақаласында бітті. Біз дүние жүзі өркениетінен ауаша қалған жетім арал сияқтымыз деді. Сөйтіп соңғы кезде мына Қытайдың осы адамзатқа төндірген қаупінен, коммунистік фашистік идеологиясынан Қытай мемлекетінің барған сайын зардап шегіп, бүкіл әлем қауымдастығында жалғыз қалып бара жатқандығын ашына тілге тиек етті. Енді ол артынан дереу бұның барлығы қудаланып жатыр. Жалпы өткенде бұрынғы Қытайдың компартия мектебінің, яғни бұрынғы ірі коммунистерді оқытатын жоғары оқу орнының бұрынғы басшысы Цайшаның сөзде бар, Си Цзиньпинді ауыстырмай, орнына басқа басшыны әкелмей, Қытай мемлекетіне шығар жол жоқ, компартия әбден тығырыққа тірелтеді. Бұл да Қытайда ең көп таралған жаңағы сұмдық болды. Енді осы кеше Пекинде үлкен ауру толқын тарады. Масқара болғанда Қытайлар оны үлкен жаңағы азық-түлік жаңағы оптовый маркетінен, яғни азық-түлікті тобымен тарататын маркеттен тарады дейді. Келу қайнар Еуропадан деп отыр. Және бір балықтан тарады деп бұтып жатып отыр. Сөйтіп Еуропадан келіпті. Ол балық Еуропадан келген балық екен деп. Сонымен енді Қытай мен Еуропа артасы бұтшыт болып жатыр. Ал енді Гонконгта қысымға байланысты Англия Гонконгтан 3 миллион босқынды қабылдаймыз, азаматтық береміз деп уәде қылса, кеше ғана Жапонияның премьер-министрі Шинзе Абе біз Гонконгтың финанс саласындағы мамандарын, мейлі ол қай елдің адамы болсын, гонконгтық болсын, шетелдік болсын, Жапонияға қабылдауға дайынбыз деді. Гонконг деген қысымды жаңағы болашақта болатын жаңағы ірі мемлекеттердің ірі жетіліктің саммитінде талқылаймыз деп тағы да айтты. Осы сияқты мәселелердің барлығы
Kıtay'dan aynalası kazır antalağan jau. Kıtay elimdegi özünün buğanga deyin janağı ötürk külüm sürüp, ötürk külüp jürüp, janağı pisi ırsiyip, pisin tilimen jasırıp, beti külüp, şiulup durgan obrazın endi betperdelerin jırtıp, bükül elem aldında maskara bolıp, özlerinin nağız faşist, nağız jauz ekendiklerin dälildep, tutas adamzat kaumdastığınan jetim kalıp, avaşalanıp dur. Bul da jağımdı jañalık. Eğer Kıtay Kompartiyası birlikten ketse, kem degende Kompartiya birlikten ketpegende de mına jauz jalmaz Si Jinping ketse, ol jerde 3-5 milyon kazağımız aman bolsa, bayağıday barıp kelip, olardın bas amandığı kepildendirilip, kelim dese kelip, baram dese biz barıp turatın sonday zaman bolsa, bizdin de neyimiz bar edi. Mınanday tunup turgan tabiqatta koyumuzdu bağıp, biyemizdi ösürüp, jılkı at minip, жаңағы осы кәдімгі малшы болып, жылқышы қойшы болып ақ кететін ақ едік қой. Сол жағымды жаңалық көбейе берсін. Қытай компартиясының көр аузындағы соңғы жанталастары және әлем халқының көзі ашылып, көкірегі оянып, Қытайдың нағыз жалмауыз бейнесін танығандығын сіздерге шүйіншілеп, қуанышпен жеткізуші Серікжан Біләшұлы. Сәлден кейін тағы да сіздерменен тікелей эфирде, Facebook-те, Instagram-да, Twitter-де YouTube'da yüzdesemiz, bizde koldağınızdar, like basınızdar, bizden kanalımızda yazılığınızdar. Atajurt, Kazak, Hümen, Rights, Latin yazılığında, yani Latin sonu yazılığında, Ağılşın yazılığında Atajurt, 7 tanbalı yazılığı. Osağan kosluvalıınızdar, sağ olunuzdar.